Армысыздар көкше арнасының қымбатты көрермендері, эфирде өңірдегі өзекті мәселелерді қозғайтын мезгіл қоғамдық саяси бағдарламасы. Және сіздермен бірге мен, Бибінұр Әмірханқызы. Бүгін біз Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамының жүк тасымалы бойынша Ақмола облыстық филиалының жұмысымен жақынырақ танысатын боламыз. Ол үшін бізбен байланысқа Қазақстан темір жолы жүк тасымалы акционерлік қоғамының облыстық филиал директоры Нұрым Жаниязов шығып отыр. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Нұрым Лепесалы, Ақмола облысы астықты өңір болғандықтан астық экспорты бойынша да жетекші орын алады. Мәселен, жыл соңына дейін өңірімізден 950 мың тонна астық экспортталуы тиіс. Әрине, оның бәрі темір жол жүк тасымалы арқылы жүзеге асырылады. Осы міндетті орындауға сіздер қаншалықты дайынсыздар? Жүк тасымалы Ақмола жол бөлімше үшін астық пен тартырылған өнімдер секілді әлеуметтік маңызды жүктерді тасымалдау басымды болып табылады. Және Қазақстан Республикасы және экспортқа астықты өткізу бойынша қойылған мәселелердің маңыздылығына байланысты ол күн сайын қойылған мәселелерді шешу үшін үлкен жұмыстар толық көлемде атқарылуда. Айта кету керек, 2018 жылдың басынан бастап Ақмола облысының астық қабылдау кәсіпорындарының экспортқа және Қазақстан Республикасы бойынша басқа облыстарына 1 миллион 900 мың тонна астық, оның ішінде 1 миллион 400 мың тонна астық экспортқа шықты, 500 мың тонна Қазақстан Республикасының облыстарына қарай жөнелтілді. Осы уақытта облысымызда және экспорттың артуының оң серпінді байқалуда. Ақмола бөлімшесі Қазақстанның үш ірі аймақтарында Ақмола, солтүстік Қазақстан және Қостанай облыстары шектерінде орналасуын ескере отырып, 2018 жылдың 10 ай ішінде астықтың жөнелтілуі 4 миллион 338 мың тонна құрады. Соңғы 5 жыл ішінде 2018 жылы ең жоғары деңгейде деп санауға болады. Жетекші экспортшы елдер болып Орта Азия 38%, Иран 14%, Қытай Халық Республикасына 8%, басқа мемлекеттер Турция, Бельгия, Италия 17%, Ауғанстан 3%-ды құрайды. Тиеу жоспарын орындау үшін келесі шаралар жасалуда. Ағымдағы жылдың 1 қазанынан бастап облыс әкімінің туралығымен астықты тасымалдауды ұйымдастыру жөнінде шұғыл штаб жұмысқа кірісті. Жедел астық топтары тәулік бойы белсенді қимылдауда. Астық компаниялары өкілдерінің қатысуымен тәулік сайын сағат 18-де селекторлық кеңестер өткізіледі. Сол кеңесте толықтай болып жатқан тәулікте болып жатқан сұрақтардың бәрі шешімін табуда. Вагондардың тұрып қалуы, кешігудің орын алмауы үшін қандай шаралар қолға алынуда? Қазақстанның астық тасу вагон паркі шамамен 1300 бірлік құрайды. Бұл 2017 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 750 бірлікке артты. Оның ішінде астық транс компаниясының операторлық 6500 астық вагоны бар, 68%, және басқа меншік иелерінің 3600 бірлік құрайды. Осы уақытта Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамында жылжымалы құрамдары облыстар бойынша бекіту, қосымша вагон паркін тарту, контейнерлерде астық тасымалдау ұйымдастырылып жатыр. Және де оны алдын ала несін алып отырмыз, жоспарын алып отырмыз и оны 10 күндікте бөліп, әр айдың 10 күніне бөліп алдын ала шаралар қолданып жатырмыз. Және де сол тасып жатқан Ақтау портына тасырылып жатса, оның Ақтау порттағы логистикалық бөлімдермен келісіп, корабльдері келіп жатыр, графиктерін алып, соларға арттырып, бастапқы жүк тасымалдаудың бастапқы и соңғы аяқтарында кешікпеу үшін сондай шаралар қолданып жатырмыз. Нұрым Лепесұлы, жалпы аймақтағы темір жол жүк тасымалы жүйесі қашан жаңартылды? Әр жылдың осы егін жинау науқанының басында барлық элеваторлар күрделі жөндеуден өтеді, оларға лицензия алынады, үлкен дайындықта болады. Және де осы жаңа вагондарды айтып отырық қой, 17 жылға қарағанда салыстырған кезде
саны көбейді. Оның ішінде бүкіл біздің вагон паркіміздің 68% Асық Транс компаниясының иелігінде. Соларды жөндеуден өтіп, бәрі дай осы Асық жинау науқаны дайындық көрсетіп отыр. Нұрым Лепесова, теміржол жүк тасымалы жүйесінде цифрландыру мәселесі қалай жүзеге асырылуда? Жүк тасымалы жүйесінде электронды тасымалдау құжаттарын ресімдеу бойынша шартты коммерциялық жұмыс автоматтандырылған. Басқару жүйесі асуды кейер деп атаймыз, бағдарламасы іске асырылуды. Бағдарлама теміржол көлігімен жүктерді тасымалдау кезінде тасымалдау құжаттарын ресімдеудің қағасыз технологиясын енгізуді көздейді. Аталған бағдарлама жүк тасымалдарының төлемақысы Қазақстан және басқа да елдердің аймағында жүк тасымалына алынатын алым бойынша ыңғайлы және де дәл құрал болып табылады. Кедендік жүктерді өткізу және шығару бойынша бақылауды тасымалдау процесінің айқындығын қамтамасыз етеді. Сол секілді станция автоматты басқару жүйесі кешені енгізілуде. Ол бұрынғай нормативтік анықтамалық ақпаратта құралған. Бір-бірімен техникалық ақпаратты қатынастығы бар және автоматты басқару жүйесі деңгеймен өзара әрекеттесуші бір-бірімен байланысты жұмыс орындарының RM деп атаймыз, жиынтығын құрайды. Және тасымалдау процесіне қатысты барлық жұмыс орындары ДС, ДСП, ДСПГ, ДСПП, товарный касс, актовый стол, станция қабылдап тапсырушылары және тағы басқа вагон мекемесі ВЧД-да дейміз. Жұмыс орындарын қоса санағанда ақпаратты жедел беру үшін жаңа техникалық құралдармен жабдықталған. Осының бәрі қазір кезде жүк тасушылар, трейдерлер өзінің жұмыс орында отырып, офисінде отырып, жоспарға заявка бере алады. Және де қай күнге берілетін заявкаларын офисінде отырып жібере алады. Сондай жабдықталғанбыз техникамен. Бүгінгі таңда өндіріс тиімділігін көтеру, оңтайландыру, көлік кешені қызметін тоқтаусыз жүргізу үшін қандай кешенді шаралар атқарып жатсыздар? Қазақстанның үшінші жаңғыруы қойылған міндеттерін орындау мақсатында агроөнеркәсіптік кешен өнімін 2017 жылдан бастап астық өнімдері Евразияда нан корзинкесі болу үшін Ақмола филиалының бастамасымен контейнерлік пойыздарды құрастыру арқылы контейнерлерде астық жүгін жөнелту жұмыстары енгізіліп жатыр. Оның артықшылығы кепілдігі мен жеткізу мерзімінде. Қазақстанның жөнелту станцияларынан Қытайға достық шекарасына 1,5 тәулікте жеткізілуде. Оны маршрут құрып, 1,5 суткеде жеткізіп жатырмыз тәулікте. Жөнелту жұмыстары Вьетнам, Қытай, Турция, Иран елдеріне жүргізіледі. Пилоттық жобада 2018 жылы жабық жартылай астық вагондарындағы астық жөнелту одан ары қарай басқа мемлекеттерге де жұмыс ұйымдастырамыз. Тағы да айта кетейін, Ақмола бөлімшесінің әлеуметтік маңызды жүктерін тасымалын ұйымдастыру ерекше бақылауда. Осы кезде тұтынушыларға орнатылған мерзімінде және жоспарланған көлемде астықты жөнелту бойынша қажетті барлық шаралар қолданылды. Барлық туындаған мәселелер шұғыл түрде жергілікті атқарушы органдар қызметімен тасымалдау процесін ұйымдастырушы ұйымдарының біріккен күшімен келісім бойынша шешіліп жатыр. Нұрым Лепесұлы, мазмұнды сұхбатыңызға рахмет, ел дамуы жолындағы еңбектеріңіз жемісті болсын. Темір жол ел экономикасының өзегі, мемлекетіміздің қуатты жүйесі. Құрылғанына бір ғасырдан асқан болат жолдың бүгінгі тынысы жыл санап жақсарып келетінін байқаймыз. Әрине, осы жетістіктерге қол жеткізу үшін еліміздің білікті, тәжірибелі кәсіби темір жолшылары маңдай терін төгіп аянбай еңбек етуде. Соның арқасында Қазақстанның темір жол саласы соңғы кездері өндіріс және техникалық әлеуеті жағынан едәуір өсіп өркендеп келеді. Қымбатты телекөрермендер, осымен хабарымыздың бүгінгі көрсетілімі аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше күн жақсы.